Завод жұмысына түріктерді алғансыңдар ма? Жоқ, бұл кісі кім? Кім? Бұл кісі мен жігітім ғой. Жігітің болса кеңседе не істеп жүр? Бір затты алуға келген қазір кетем. Түсінікті. Сенің есімің бір өзгешелеу еді ғой. Луна. Лунара. Луна. Қазақсың ба? Көзім көк. Есімің Лунара. Жігітім түрік. Иә, әрине, таза қазақпын. Түсінікті. Менің қабатым. Көрсетші. Сәлеметсіз бе, Александр. Сәлем. Юнайдың әңгім бе? Қайырлы таң. Сырттағы AG Group деген атау жоқ қой? Сырттағы компания атау жоқ қой деді. Не келмегенсіздер? Есімізден шығып кетіпті. Жер сілкінісіне құлап қалды деп айтсаң. Бірақ кеше жер сілкінісі болмады ғой, оны біліп тұр ғой. Олар аударасқан. Жер сілкінісіне құлап қалды. Қызық, қонақ үйде ештеңе болған жоқ. Айттым ғой, қонақ үйде ештеңе болмады дейді. Қонақ үйде ештеңе болмаса, Алматы үлкен қала. Үлкен қала. Бір жағында жер сілкінсе, бір жағында жер сілкінбейді. Иә. Алматы үлкен қала. Бір жерлерде жер сілкінсе, бір жерлерде сілкінбейді. Қызық екен. Іске кірсек. Ретфан? Кеше сіздерге көрсеттім. Мына бөлшекті мүлдем алып тастау керек еді ғой. Бір жақ бөлімін алып тастау керек деп айтып еді ғой. Неге жасалынбаған дейді? Аңсар мырза, мен оны жасай алмаймын. Ол үшін бүкіл бұғаналарын өзгерту керек болады. Енді өзгерте бермедіңдер. Бүкіл жігіт жасай алмаймын саған. Өзі келіп көру керек. Барлық есеп құртыламын. Кім келмей? Аңсар мырза өзі тексеріп түсіндіремін дейді. Деген едің ғой? Иә, дұрыс танымаған екен. Жақсы жігіт. Сен
екенсің, е? Түрік жігітті сындырып алған. Кімнің қызы екен білесің бе? Кімнің? Бұра көзі жігіттің. Қой! Лунара, бергелесіз бе? Шақырдыңыз ба? Иә. Ал, айта бер. Аналар не істеп жатыр? Кімдер? Айым, назындар не істеп жатыр деймін. Дұрыс жұмыс істеп жатыр ма, жоқ па? А, сол ма? Иә. Оларда жақын арада есеп беру болады. Соған қызу дайындық. Әркім өз жұмысымен жүр. Онда мен қазір барып тексерейін, сен назымға айта сал. Жоқ, бүгін емес. Неге? Бүгін олар бос емес. Қалай бос емес? Бос емес депін ғой, бүгін оларда қызу жұмыс жүріп жатыр. Ертең келсеңізші, босаңыз қалғанда сізге айтам. Келіп, ұрысып-ұрысып кетесіз. Бәлкім сенікі де дұрыс шығар. Бірақ маған ескертуді ұмытпа. Иә, әрине. Мен онда кете берейін, иә, қазір менен күтіктеніп қалар. Иә, бара бер. Қойсындар. Тұғырғайсын. Қойш, үйренісін уақыттарын болды ғой. Түріне не болған? Ерде не жаңалық болып жатыр айтшын? Білмейм. Ештеңе де білмейм. Айтпақшы, Аңсар қызымен таныстырды. Мынау ұшақ жаңалық қой. Назым ба? Әй, ол жақсы қыз. Иә. Қазір үшеуі бірге жұмыс істеп жүр. Назым, жасын, Аңсар барлығы бірге. Назым зауыт ашқалы жатыр дейді. Тіптен жақсы болған. Айтпақша, Аңсар өз компаниясын істеп өткенде фарс мұжыр болып, уақытша шабатырым деп еді. Білмеймін, тыныштық сияқты. Түркиядан адамдар келді деген. Оны не істеп деген? Оған менің кесірін тиіп кетпесе болар еді. Бұл жобаға жарты жыл жүгіріп, жанын салып еді. Ерден, дәл соны уайым етпей қойшы. Бір амалын тауып жатқан шығар. Дұрыс айтасың. Рейхан,
Шынды айтсам, мен сендерді сағындым. Бизнесі де, басқасы да бәрі де бәрі де құрып көтсін жүр. Біз де сені сағындық қой ерден. Ең бастысы, сен мақты болшы. Сауат материалдарына бөлінетін қаржы есебін сен жасадың ба? Жасын өткізу керек еді ғой. Өткізбепті. Мен оны бүгін инвесторға жіберуім керек еді. Жарайды, мен аяқтай салайын. Ал ол өзі қайда? Хабарласым көтермеді. Кешеге ренжіп қалған болу керек. Конференцияға қашан барасың? Келесі жұмада. Назым, мен Ген мырзаны таңертең келетінін ұмытып кетіппін. Не болды? Айжан ханым келіп тексерем деген ғой. Миллионерлер шығып кетсін деп, оларға ертең келіңіз деп қойдым. Енді істейміз. Нұргүл әпке? Мынау тағы өзгеретін болды ғой. Есебім жасамай қойыңыз ма? Кеше ғана соңғы нұсқа деп едіңдер ғой. Енген беге ұнамай қапты. Түркиясы құрсын. Өлетін болды қой, түске дейін, зауыт түстен кейін, қонақ үй деп. Істемей мен мұнан. Ен сен істемесен, кім аяқтайды оны, Данияр? Білмеймін, өздері аяқтай болсын. Біз оны аяқтай алмаймыз. Гүлжігіттің өзінің есебі бар ғой. Ертең бір бөлігін өзгертсек, бәріне әсер етеді. Гүлжігітке хабарласыңдар онда, келіп көмектессін. Бір күн уақыты бар шығар. Өй, істемейді ол. Өткенде жобасын сұрауға барған кезде жылап әрең берген. Жігіттер енді аяғына келгенде қолдарыңды бір сілтейсіңдер ме? Әлде аңсарға оңай болып жүр дейсіңдер ме? Әкесі түрмеде отыр. Компания жабылып қалды. Енді осы жобадан айырылып қалса бітті ғой. Жоқ енді. Мүлдем істемейміз деп тұрған жоқ біз. Біз тек екі жобаны істеп жүріп, шаршап кеттік әбді. Ештеңе етпей, Данияр, бәріміз де шаршап жүрміз. Бір-бірімізге енді осынайда қолдау көрсетпесек, несіне ұжым болып жүрміз? Жарайды. Бұл жігітке хабарласайық. Басқа амал жоқ енді жүр. Сүйтіндер жігіттер енді, ақылдарың бар ғой. Айым конференциялға келсін дейді. Назым Саят қызы жиналыс өткізбекші. Ай, ең жүр, барайық. Нұргүл ханым қайда? Қазір келеді. Жақсы, үлгермей қалса, Әсел, өзің жеткізерсің. Жақсы. Бізде бір қиындық туындап тұр. Енген мырза табыстаған жұмыстарды бүгін бітіруіміз керек. Себебі ертең ол кісі кеңсеге келе алмайды. Ертең қайтып кетеді ме? Жоқ, Айжан елемес қызы бірдеңе сезіп жүрген сияқты. Ертең күнімен тексеруі мүмкін. Онда бүгін аяқтасақ, оны қашан тексертеміз? Маған аяқтап берсеңіздер болды. Қалғанын өзім реттеймін. Және де ертеңнен бастап зауыт жұмыстарына кірісіңіздер. Келесі аптада қызметтік есеп. Инвестордың алдында қорғап шығуымыз керек. Жақсы. Сосын, жұмысқа уақытлы келгендеріңіз дұрыс. Себебі сіздер қызметте жүрген адамсыздар. Осымен болды. Жұмыстарыңызға кірісе беріңіздер. Алейкум ассалам аға. Асхат деген қайсың? Мен ғой. Мен Шоған. Кеше хабарласың ғой. Тантыр, тантыр. Қалай, не ма?
ертерек бітіруге бола ма? Тез. Ақша болса бәрін бітіруге болады ғой. Жоқ, ақша алмаймын да ма? Не ғой, мына бір жыл болды мына іргетасын қалағаныма, содан бері тұр. Жеңгең де ренжіпейді. Соны осыны бір қолыңа алсаңшы. Болды ғой. Қожағын қатырамыз ғой. Материал, сатериал бәрін ақ қойған шығарсыз, қашан келеді? Жоқ, енді сен былай есептеп сызып берсеңші маған. Өзі бәрі дайын кесең болып бастайсың дедіңіз ғой. Енді жер дайын, іргетасы дайын, енді бір құрылыс материалмен құрылысшылар алсаң болды ғой. Бәріңіз келісіп аласыздар ма? Өмір үйсіз тұр ғой, бригадамен келіп тұрмын. Енді түсінесің ғой, енді қазақпыз ғой. Бопты. Бүйтеміз аға, қазір өзіміз тізім шығарып береміз. О, Макс деген жігіт. Бір 3-4 күнде материалдың бәрін алып келесіз. Құм-пұм не керек барлығын алып келесіз. Алып келемін. Шамамен үш айда болып қаламыз аға. Үш айда? Болды ғой енді. Азамат, есімі кім деді, қайсысы? Сіз осы жерде тұра беріңіз. Мен қазір өзім тізімді бәрін реттеп келемін. Болды. Макс. Қағаз жұмыс басталды деген аса алыныр бір жан. Өмір ешнәрсе етеміз. Кең бөлмеде тұрамыз. Не ғой, сендерге түскі астарыңды алып келейін ба? Ой, қоя тұрыңыз жағында, тізім шығарып алайықшы. Жейміз оны түскі асыңыз. Жасын мырзаның түрін көрдің бе? Иә. Назым ханым жаман айтты ғой. Дана жасының суретін инстаграмнан алып тастапты. Қойшы. Неге? Бәсе. Кеше Назым екеуінің кешкісін қыдырып жүргенін байқаған едім. Енді күйеуімен жақсы болса, құрбысымен жүрмейді ғой. Әсел, не айтып кеттім? Назымның не қатысы бар? Сыныр? Мына кісіні байқамай қалыппын. Жасын, мен сені түсінем, бірақ өтінем. Отбасылық жағдайыңды жұмысқа араластырмашы. Осы сөздер сендер айтпай қойыңдаршы. Мен жай ғана өтініп сұрап тұрмын. Сендер ұмытып қалдыңдар ғой деме. Екеуің үшін бүкіл жұмысты тоқтатып, қыдырып кетуші едік қой. Аңсар мырза ғашық болыпты. Жүріңдер барлығымыз барып қолдау көрсетейік. Назым ханымның көңіл күйі жоқ екен. Назымда көңіл күйі жоқ болса, Аңсарда да жоқ. Аңсардың көңіл күйі бұзылса, бүкіл Эйджи Груп аяқтарының ұшымен жүретін. Жасын, сен неге ашуланып отырсың? Саған ешкім артық ештеңе айтқан жоқ қой. Енді Аңсар, мен де осы жерге келіп, өз отбасының жағдайын айтып жатқан жоқ. Бүгін Айжан ел емес қызы, сен дайындап жатқан құжаттарды сұрады. Сен таппадық, соған бола айтып жатырмыз. Жақсы, өткізіп берейін. Соған бола түрлеріңді бұзудың керегіне. Досым, Түркиядағы кешен екеуміздің жобамыз. Назымның оған түк қатысы жоқ. Ол бізге жай ғана көмектесіп жүр. Аңсар, қысқасы, мен үйге қайттым. Сендермен бүгін сөйлесу мүмкін емес сияқты. Астында күте тұр жақсың, қазір мен түсем. Керек емес жұмыстарың жасай беріңдерші. Гүлеке, жайғас. Мә,
техникалық өндіріс бөлімінің кеңсесі есіме түсіп кетті. Қатты ұқсайды, иә? Иә. Жарайды. Шақырғандағы шаруаны айтыңдар. Уақыт жоқ. Кету керек жұмыс, шаруа. Ой, білеміз енді жұмысқа бару керек. Не өзің шығып кеткенсің? Бірден айтсам, мен өзім шығып алып жатқан жоқсын, Данияр. Мен сендер сияқты қатардағы сәулетші едім. Қазір бас сәулетшімін. Жұмыс көп қой, білесің ғой. Жарайды енді. Біздің ана құрметті мәртебелі Енген Халитке біздің жобамыздың астыңғы бөлігі ұнамай қалыпты. Соған енді мына кіргеп тұретін бөлімді астына түсіру керек болып жатыр. Түсірмейсіңдер ме? Өзің емес пе ештеңесіне тиіспе деген? Енді ол кезде жағдай басқа. Түрік айтса, түсіріңдер. Күреке, сіз бәріне жеңіл қарайтын оқып кетіпсіз. Егіздер әсер еткен аға. Мүмкін. Мүмкін. Түсірсеңші. Көрсетсеңші енді. Бұларға мен жүрім керек жүнсеге қасында. Мынау төртінші қабаттағы бөлімде екі қатар астына аласың. Сосын мына екі сызбаны жоғары көтересің, орын-орыннан түседі. Міне. Солақ? Иә. Соңынша қиналып. Болады екен қауыстыруға. Бас сәулетші болмай жүргендерінің сыры да осы сияқты. Ян Сармырза. Мен кеп қолым. Келе жатырмын. Сіз қайдасыз? Екемізге дұрыстап отырып сөйлесу керек. Сен дұрыс түсінбедің. Дана. Келгенің жақсы болды ғой. Ештеме алмай қоймадың ба, бекерге әуре болдың? Дүкендік емес. Түні мен ерденге пісіргенім ғой, қабылдамай қойды. Соны енді екеуміз жектеп алып кел. Рахмет. Мінекей. Түрлік. Иә, қазір. Қалай болады екен? Күлжігіт түсінші. Сенің кішкентай ғана көмегінің арқасында біз AG Group, Pekin Invest, Түркиядағы жоба, осы қаладағы бүкіл нысандардың барлығын құтқарып боламыз. Соншалық сеніммен айттыңыз ғой. Мен саған басынан түсіндіріп айтайын. Тыңдашы мұқият. Айтыңыз. Аршал сайты білесің ғой? Иә. Білесің. Қайролла, соны заңсыз түрде тартылмақ бол. Солай делік. Арада алдап өтеді. Әкем аяғастың жемқор болып шыға келеді. Оны біреу әдейі істеген сол. Қайролла болуы мүмкін. Мен ол жағын білмедім, Мансұр мырза. Көрдің бе? Енді бізге Қайролла не істеді, кіммен кездесті, қайда барды, соның бәрін жеткізіп тұратын адам керек. Сіз
Қайролланың қандай адам екенін білесіз бе? Кеңсеге кірсе болды, түгел төбе шашымыз тік тұрады. Қорқып кетеміз бәріміз. Оңай емес, оңай емес. Бірақ бізде сенен басқа дәл қазір адам жоқ. Ұсталып қалсамшы? Ұсталып қалсаң, әкемнің тергеушісі бар. Сол заң жүзінде саған кепіл болады. Ал жұмысқа келетін болсақ, бас сәулетшісіз қиындау екен. Қинап қойдыңыз ба, Аңсар мырза? Не болып кетті өзі? Шытырман оқиғаға толы телехикая болды ғой мынау. Бүгін Данияр мен Қанатбектің қасына бас сәулетші жетіспеді. Жарайды. Былай жасайық. Қалай? Қалай жасаймыз? Бізге, саған Қайролланың сеніміне кіру керек. Кеше ғана екеуміз гольф ойнап едік. Міне, міне. Бастамасы осылай. Сіз үшін жасаймын, Аңсар мырза. Күл жігіт, рахмет. Қалайсыңдар, жігіттер? Қайырлы күн. Жақсы жаңалық бар сияқты ғой. Күл жігіт, бізде сәулетші қызметін атқарған Хасен әкемнің тергеушісі. Жақсы. Жұмыс қой. Тыңшы болуға келіскен сияқты. Қайроланың кеңсесі істеймін. Бас сәулетші болып, сонда жұмыс істеймін. Не істеу керектігін түсіндірді ғой. Түсінгендей болдым. Онда былай, Гүл жігіт мырза. Мына кісілер Ерден мырзаның бұрынғы заңгерлер. Осы кісілерді Қайроланың кеңсесінен көріп қалсаңыз, бірден хабар бересіз. Одан кейінгі мәселе, дәл осындай құжатты Қайроланың бөлмесінен табу керек. Ерден мырзаның қолы қойылған құжат. Ең қиын осы. Аңсар мырза, мен кәсіби тыңшы емін. Гүл жігіт мырза, ол сейфте, банкте, тіпті үйінде де болуы мүмкін. Табу керек. Мен жұмыстан шыға салайыншы. Өтінші. Екі қолға бір күрек табылады. Отбасым... Гүл жігіт мырза. Бір минут қалған ба? Мен кел... Ана жігіттің қолынан келеді. Қолынан келетін сияқты, бірақ кішкене қорқып тұр ғой. Жақсы, онда іске сен. Гүл жігіт. Дана, бір жаққа шығып кеткен бе? Сорпа өте дәмді қапты. Қалима кеткелі қайтадан қолға алуға тура келді. Өзің қалайсың? Не тігіп жатырсың? Ой, сол перделер ғой. Әлі бітіре алмай жатырмын. Айтпақшы, біз кеше Аңсар, Дана, Назым төртеміз кешкі асқа бардық. Қойш, мынау керемет жаңалық қой. Содан? Саған айтпады ма? Кешкісін Аңсар келіп, апа жүр сырттан тамақтан айық деп қоймай қойды. Сөйтсем, ол мені Назыммен таныстырмақшы екен ғой. Барсам, Дана мен Назым екеуі отыр. Балалардың ойлап таппайтыны жағы. Сол ғой. Сөйтіп, дастарханға келіп отырдық. Біраздан соң Аңсар мен Дананың аяғы асты бір шұғыл шаруалар шыққандай болып, екемізді оңаша қалдырып кетті. Назыммен біраз сөйлестім. Негізі өте жақсы қыз екен ғой. Айттым ғой саған. Әшейінде сол қыз туралы көп айтушы ең. Келіннен ести салып қоңырау шалама деп едім. Шолпан,
келін кетіп қалды. Не дейді? Кеткені қалайын? Тыныштық па, не болды? Не болғанын өзім де білмеймін. Екеуі бір нәрсеге ренжісіп қалған сияқты. Қой енді. Ашуы басылған соң келер. Жасын ақылды бала ғой. Тым қатты кетпеген шығар. Білмеймін, Райханша. Дананы білем. Жай ашудың ісі болса, баяғыдақ келер еді. Болды енді, көңілге енді түсірме. Бәрі реттеледі. Ойымдамаш. Енді көрерміз соң. Ақылдары бар ғой. Келінің орны бөлек болады екен ғой. Әрине. Әрине солай. Кесең шынамады ма? Жоқ. Өтеді әнді. Жастарай, жастарай. Жұмысың қалай болып жатыр? Жақсы. Жақында болатын тексеріске дайындалып жатырмын. Мәссің ғой. Жақсы жаңалық бар ма? Гүлжігіт Қайролланың компаниясында жұмыс істейді екен. Сәлеметсіз бе? Не болды? Ештеңе. Оны қайдан білдің? Өзі айтты. Жаңағына кездесіп келе жатыр. Хасен де келді. Енді бізге ол Қайроладан ақпарат жеткізетін болады. Аңсар, сен Қайрола кінәлі екеніне сенімдісің бе? Неге оған сонша өшігіп алдың? Енді одан басқа бізге ешкім қастандық жасай алмайды. Ертең енгенде не істейміз? Менде бір идея бар. Бірақ оған сенің көмегің керек. Қандай? Мүмкін мен кеңседе отыра беремін? Жасын айтам. Онсыз да өзің не істеп жүрген біліп жүрген жоқ. Жұмысқа барып отырсың. Жүр кеттік, серуендеп қайтайық. Су бер салшы. Не ол саған? Қойшаңыздар, басым ауырып отыр. Данаға бардым. Бардым, шықпай қойды, көргісі де келмейді. Ашуға айтпаған ғой. Апам да қоймай жатыр. Ештеңе етпейді, кішкене уақыт керек, сосын Назым екеміз көмектесеміз. Базымға не болды бүгін? Жасын түсінші, кеңсе соныңкі, жолба соныңкі. Ана енген кетсінші. Ертең не істейсіңдер? Назым екеміз енгенді қаланың шетін алып кетсек деген ой бар. Сен кеңсеге барсаң дұрыс болар еді. Көлікпен жаяу. Қайыл. Жүр анда жеткізіп тастайын. Маған жасал.
Бүгін жасын келіп кетті. Сөйлесіңдер ме? Жоқ. Сөйлесе алмадық. Оны ішке де кіргізім келмеді. Тана, мен түсінем, саған қиын. Бірақ бұлай жалғаса бермейді ғой. Екеуің сөйлесіп, мәселені шешулерің керек қой. Нәзек, осы мен қай жерде қателестім? Мен жасын үшін тіпті жұмысымнан да бас тарттым. Бәрі тек соның қасында болу үшін. Жұмыстан шыққаның екеуі араларын жақындатты ма? Жоқ. Бұрын қалай болушы еді? Жұмыстан жалғыз шықпасын деп сені күнде шығарып салушы еді. Қазір болса, сен оны үйде күтіп отырсың. Қалайшы, осы екеуін қайсы сағанын айт. Тана, сен мен талай күйзелістен шығардың. Білмен, бұлай уайымдап отыра одың қажет жоқ. Жұмысқа шық. Өз дүкеніңді аш. Сенің әдемі қайталанбайтын эскиздерін сәнгерлерге көрсет. Оларға ұнайды. Өмір тұрмысқа шығумен шектелмейді ғой. Арманыңды ұмыттың, Дана. Нәжек, сен сондай ақылдысың. Бірақ менің жұмыстарым сәнгерлерге ұсынатындай жақсы емес қой. Жақсарды? Не кедергі? Қазір уақытың бар. Шынымен де, не кедергі? Нәзігімнің шайын сағындым. Менің жаңа үйімде сенің шайын жоқ. Сәлем, Лунара. Қайырлы таң, Еңкей мырза. Бұл сіздің киімдеріңіз. Аңсар мырза бізді теннис залында күтіп отыр. Түсінбедім. Теннис залы? Иә, Назым ханымды сол жақта. Жұмысшы, бүгін соңғы тексеру күні ғой. Сізге барлығын келген соң түсіндіріңіз деді. Мүмкін мен жұмысқа бара берерім. Осы екі не деді? Қойшы. Сәлеметсіздер ме? Сәлем. Генайдын. Қайырлы таң. Жиналсы. Осы уақытқа дейін сізге көңіл бөле алмадық. Назым ханым екеміз инстаграмыңызды көрдік. Үлкен тенниске қызығатыңыз бар екен. Сіз инстаграм білесіз бе? Олар. Сізді қонақ қылайық дейді. Аңсар мырза инстаграмда көрді. Үлкен теннисті жақсы көресіз бе? Иә, рахмет. Бірақ жұмыс ше? Жұмыс теннис емес дейді. Жұмыс ешқайда қашпайды. Оны түрікшеге аударса, мағынасы өзгеріп кетеді ғой. Лунара, аударшы. Жұмысты кейін істесек те болады дейді. Онда жақсы. Кесті. Бетфен. Назым ханым? Назым ханым, сізді формада көрген қызық екен. Не дейді? Назым ханым сізге жарасып тұр дейді. Жұмыс басталғалы қанша уақыт болды? Мұны жарамайды, Маржан ханым. Түсінесіз бе? Түсінем.
Сонда таңертеңнен кешке дейін немен айналысасыңдар? Сонша уақыт бойы атқарған жұмыстарың мынау ма? Ертең толықтырып әкел. Жақсы. Бос. Келесі. Қалғандар қайда? Не мынау? Мұнда да ештеңе бітпеген. Жинап ал. Зауыттың ескірген материалдарының тізімі қайда? А? Қандай? Сендер жалпы зауытқа бардыңдар ма? Жоқ. Осы уақытқа дейін зауытқа бармай не істеп жүрсіңдер, мен түсінбеймін, а? Е, ана құрылысшылар материалы жетпей жатыр деп шырылдап отыр ғой. Назым ханым оны кенге қалдырған. Назым, зауыт жайында бірдеңе біле ме? А? Менен келіп неге сұрамайсыңдар? Зауытқа қатысы жоқ біреулерді жинап алып енді отырмыз, бір-бірімізді түсінбей. Айжан елемес қызы, кешірім сұрайым, бірақ бізге ешкім ештеңе айтқан жоқ. Назым ханымнан басқа біреуге есеп береміз деп ойламадық. Ештеңе ойламайды екенсіңдер, түкке де үлгермейді екенсіңдер. Онда мен сендерге көрсетейін қалай жұмыс істеу керек екендігін. Шақырана, Назымды мөлеймей. Ол кісі жоқ. Түсінбедім. Ол кісі жоқ. Сонда жұмыс уақытында қайда жүр? А? Келесі аптада зауыттың барлық ескірген материалдарының тізімін мында алып келетін бол, түсінікті ме? Иә. Бос. Не ол жатыр? Білмеймі, Айжан елемес қызы таң атпай бәрімізді қарап жатыр. Әсел мен Маржанға қатты айғайлап тастады. Сәлеметсіз бе, Айжан елемес қызы? Сәлеметсіз бе, қандай жұмыспен келдіңіз? Ешқандай жұмыс алып келген жоқпын. Мүмкін түсіндіресіз мұнда не болып жатқанын? Мен түсіндіруім керек пе? Мхм. Жарайды, түсіндірейін. Ал сіз тыңдаңыз. Біріншіден, жұмысқа қалай болса солай қарайсыздар. Екіншіден, дедлайнға бәрі де кешіккен. Әргім қай күні келетіні өзі шешеді, бұл не деген масқара? Мүмкін сіз маған түсіндірерсіз? Жақсы. Мынау не нәрсе? Қызметтік мәдениет деген болады. Барлығын кезекке тұрғызып қойғансыз. Ал сіз қандай қызметте боласыз? Зауыттың өндірістік бөлімін басқарамын. Мен сізді басқарам, ұмытпаңыз. Жұмыстарыңызға бара беріңіздер, бұлай есеп беруге болмайды. Ешкім ешқайда кетпесін, мен әлі тексеріп болғаным жоқ. Айжан елемес қызы. Иә. Біріншіден, бұл қонақтарды күтетін орын. Тексерісті өзіңіздің кабинетіңізде қабылдайсыз. Бұдан былай зауыт қызметкерлерінің уақытын алуды доғарыңыз. Түсінбедім, сонымен не айтқыңыз келіп тұр? Айтқым келіп тұрғаны, басқарма кеңесшісінің міндетін өте жақсы білемін. Сіздің бұлай басынуға ешқандай хақыңыз жоқ. Сау болыңыз. Бара беріңдер жұмыстарыңа. Ақыры хақым жоқ екен ғой. Көрсетейін мен сендерге. Теннисті сағынып жүр едім. Рахмет, Аңсар мырза. Теннисті қатты сағынып едім, рахмет дейді. Велкам. Лунара, сен Энгин Бейге жанкер бол. Назым, сен мен жоқ. Не үшін?
қалай мүш? Қолдау көрсеттің келмей ме? Жұмыстан не жалқы болды? Жасын әлі келмепті. Айжан ханым тексеріс өткізіп отыр. Сол неге тексере берді? Оның құқығы жоқ емес пе? Енген мырза кетсін, содан кейін сөйлесерміз. Жақсы, қазір мені алып тұрсын. Жасын тоқтар. Қайдан таубаған өзін назым? Қызметтік мәдениет дейді ғой маған. Айжан ханым, ашылан бамышы, мен назыммен өзім сөйлесем. Қайдан жүр өзі? Қызметкерлерінің бәрін бетімен жібер ма? Қазір келеді. Мен ескертем. Айпат деме, бұлар бірдеңе бүлдіріп жүр. Қайда қызметкерлердің тізімі? Мен сізге бердім ғой. Кім ана жігіттің аты? Мен инвесторға айтып, шығартам ол жігітті жұмыстан. Назым мен ақылдассаңызшы. Сен немене назым деп жақтап қапсың ғой, асығыс шешім қабылдамаңыз дегенім ғой. Мен онда кете берейін. Тоқта. Бар. Бар. Сізге. Не үшін? Бүгін ешқандай мерам емес қой? А, жоқ, мерам емес. Өткендегі қылығым үшін кешім сұрағым келген. Қиын болмаса кешіріп қойыңыз. А, жоқ, ешем етпейді. Күнде сонда біреуді көріп үйрен қағам. Рахмет көңіліңе. Сізге де рахмет. Есіміңіз кім? Жаннұр. Жаннұр? Менің әйелімнің есіміне ұқсайды екен. Әйелімнің де аты Жаннұр ма? Жоқ, Нұржан. Нұржан. Ұқсамайды ғой. Қалай, буындарын алмастырып айтсаңыз. Нұржан, Жаннұр. Ай-ай. Не ғой, жаңа бастыққа кіріп кеткен кім? Білмеймін, танымайым. Кеше жазылып кеткен әйтеуір. Кеше? Ау, одан кейін кім кіреді? Не болды саған? Таңшы сияқты сұрадың ғой. А, жоқ. Әзілдейм. Жазылайын деп бердім? Жоқ, мен білесің ғой. Жазылмай емін-еркін кіріп шығам. Қаласым бастыққа. Ой, сен мықтысың ғой. Келе салып, сонда болып бірдің. Қандай? Енді еркін кіріп шығып жүрсін. Ха, иә. Сол жеріміз екіміздің ұқсастық деп айтар едім. Қалай сонда? Енді сіз де еркін кіріп шығасыз ғой бастыққа. А, ол енді менің жұмысым ғой. Иә, сосын бір сұрақ болып тұр еді. Бастық жұмысқа жақын арада екі заңгер алып жатқан жоқ қой. Бір жігіт, сен де бір қызық адам екенсің. Ондай затты кадр бөлімінен сұрайды. Мен білмеймін ғой. Иә, мен де бір қызық адаммын. Оны кадр бөлімінен сұрауым керек еді. Иә, әрине. Ал ертең қанша адам қабылдайды баса екен? Ертең ба? Ертең бір 18 адамдай бар. 18? Мхм. 18. Жарайды онда. Тағы да шоколад жегіңіз келсе, айтыңыз. А, жақсы. Сау болыңыз. Жейсі бе? Жоқ, рахмет.
жұмыс тауайым деп жүрген боларсыз. Сіздің кеңсеге келгендеріңіз әлі есімде. Дана ханыммен келбедіңіз ғой бірінші рет. Иә. Сол кезде Жасын мырзамен танысқан болатын. Жанара, сен шаршап жүрген жоқсың ба? Енген мырзаның жанында жүрсің. Онымен қоса зауыттың жұмыстары да бар. Жоқ, үйреніп кеттім. Онымен қоса ертең ол кетеді ғой. Шынымды айтсам, Енгенге, ой, Енген мырзаға үйреніп қалыппын. Иә, жақсы демалыс болды. Енді, Аңсар мырза, енді маған шындықты қашан айтасыңдар? Не дейді ұлын арап? Мені жас бала шалдадыңдар. Бұларың болмады. Түркиядан осы үшін келдің бе? Олдырсыңшы. Ұлар. Мен бәрін білем, Аңсар мырза. Да. Назым, кеңсеңіз әдемі екен.